Сәлем, достар! Эфирде «Бірге ойна, бірге үйренек» бағдарламасы. Мұнда біз мұйымыз бен ойымызды жаттықтырамыз. Ал білесіңдер ме, бүгінгі жасайтын жаттығуларымызды сендер үйде де, мектепте де, тіпті бала бақшада да қайталап, көңіл күйлеріңді көтеріп жүрсеңдер болады. Бұл ойын балалардың көңіл күйін көтеріп қана қоймай, топпен жұмыс істеуге, тез ойлануға көмектеседі. Балақайлар, енді қазір екіге бөлініп, қызық ойын ойнаймыз. Мен сендерге екі резинке беремін. Осы резинкенің көмегімен біз қазір билейміз. Жарай ма? Енші, мен сендерді қазір топқа бөлемін. Келе ғой сезім. Осылай тұрамыз. Енді қазір мына резинкені сендердің аяқтарыңа саламын. Жақсы ма? Балақайлар, қазір әуен қосылған кезде сол әуенің ырғағымен билеуіміз қажет. Түсінікті ме? Сим-сим, әуен. Билейміз, билейміз, қанеке. Бірге қозғаламыз. Қане, қолымызды көтеріп билейікші бірге. Аяқтарымызбен қимылдатамыз. Қане, Медина? Қозғаламыз, күлеміз. Күлеміз. Жарайсыңдар, балалар. Сендерге бұл ойын ұнады ма? Көңіл күйіміз көтеріліп қалды, иә? Енші, дәл осындай керемет көңіл күймен келесі жаттығуымызға көшейік. Балақайлар, келесі ойынымыз мен ұстап көр деп аталады. Қазір барлығымыз шеңбер болып тұрамыз. Сендердің арқа тұстарыңа мына ленталарды бекітемін. Содан кейін мен белгі берген кезде сендер айнала жүгіріп лентаны ұстап алуларың қажет болады. Түсінікті ме? Ойын түріндегі бұл жаттығу шапшаңдықты арттырып, епті болуға, ой мен қимылды үйлестіруге көмектеседі. Балақайлар, қазір мен бір рет шапалақ ұрған кезде сендер ойынды бастайсыңдар. Ал екі рет шапалақ ұрса, ойын аяқталады. Түсінікті ме? Енші, бастайық. Кеттік. Барлығымыз айнала жүгірейік. Жүгірейік, бір-біріміздің лентамызды ұстап алуымыз қажет болады. Қанеке, жүгіреміз, жүгіреміз, жүгіреміз. Жүгіреміз бір-бірімізді, жүгіреміз. Қане, ленталарды ұстап алу қажет болады. Жарайсыңдар. Қаттырақ жүгіреміз. Жұлма, жұлма. Жүгір, жүгір, жүгір. Жарайсыңдар. Балақайлар, бүгінгі ойынымыздың жеңімпазы Медина. Қанеке, бәріміз қол шапалақтайық. Бүгін Медина бізде бұл ойында жеңіске жетті. Тамаша, жарайсың, Медина. Маған енді ленталарымды беріңдер. Балақайлар, енді біз келесі ойынға көшеміз. Балақайлар, соңғы ойынға мұна доппен сендердің жылдамдықтарын керек болады. Дайынсыңдар ма? Енші, осындай көңіл күймен ойынымызды бастайық. Мен қазір сендерге бір іс қимылды көрсетемін. Ал сендер болса, соны қайталауларың қажет. Жақсы ма? Ал мен стоп деген кезде сендер қашасыңдар. Мұна доп қай қатысушыға тисе, сол қатысушы менің орныма келіп жаттығуды жасайды. Жарай ма? Енші, бастайық. Бұл жаттығу денені ширатып, шыдамды әрі батыл болуға баулайды, мақсатқа жетуді үйретеді. Бірінші, қолымызды жоғары көтереміз. Көтереміз, көтереміз. Ал енді аяғымызды көтереміз. Бір аяғымызды көтерейік. Көтерейік, көтерейік, қане. Ал енді белдімізді қозғалтайық. Қозғалтамыз, қозғалтамыз, қозғалтамыз. Ал енді дземізді ұстаймыз. Қанеке, дземізді қозғалтайықшы. Енді қайтадан тұрамыз. Қолымызды көтереміз. Стоп! Қане, барлығымыз жүгірек, стоп! Жүгіреміз, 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 жүгіреміз. Мұна добымыз біздің Мединаға дейді. Ал енді Медина менің орныма тұрып, жаттығуларды бізге көрсетесің, жарай ма? Ал енді барлығымыз Мединаның артынан қайталай. Қанеке, Айсана. Ал, бастайық. Медина, қандай жаттығу жасаймыз? Қолымызды қозғалтамыз, е? Қолымызды қозғалтамыз. Қане, бәріміз бірге Мединадан қайталаймыз. Аяғымызды көтереміз. Мхм.
Ал барлыгыбыз кашамыз, жүгүрөбүз. Медина допту лактырайын деп жатыр. Канеки? Жүгүрөбүз, жүгүрөбүз, жүгүрөбүз. Биздин бул добубуз Мейіржанга тийди. Ал бул дегенибиз Мейіржан азыр бизге эс-аракеттерди көрсөтөдү, э? Мейіржан, биз кандай жаттыгуу жасайбыз? Колунду белимизге коюп айналдырабыз, э? Тамаша, кеттик барлыгыбыз Мейіржандын артынан кайталайбыз. Белимизди айналдырабыз, айналдырабыз кыздар. Бирге айналдырабыз. Канеке, барлыгыбыз секирейик. Секиремиз, секиремиз, секиремиз. Тамаша, балакайлар. Бүгүнкү жасаган жаттыгууларыбыз биздин көңүл күйүбүздү көтөрүп кана коймой, мыйыбыздын дурус жумуш иштөөнө көмөгүн тийгизет. Биздин экраныбыздын ар жагындагы көрөрмендерибиз кайталады деген ойдамыз. Келеси кездешкенче, сау болуңдар.